ба? Осы демалыс күні дұрсап ұйықтайын десем, таң атпай ұйқыны ашылып оянып кетесің. Ерік, сен кеше түсте ұйықтадың ғой? Жайлаш. Сағат 10-нан кетті. Қайда таң атпай? Кәне, және жүріңіздер. Ербол қайда? Дүкенге жібергем, үйде нан жоқ екен, алып кел дейді. Әй, сол бала бір нәрсе көрініп қалмаса болды. Кіріп келе жатыр. Әй, қайда жүрсін? Ой, ана, дүкенші орыс екен. Бір-біріміз түсін алмай біраз тұрып қалдық. Ана, үстің неге шан? Сатушымен төбелесіп қалғаннан саумысың? Жоқ, мына көршіге біреу көшіп келіп жатыр екен, соған көмектесіп қалдым. Ана, Мишаның үйіне көшіп келіп жатқан жаңа көрші болды ғой. Өздері қазақ па еді? Иә, қазақ. Жақсы болды ғой. Көрші ақысы тәңір ақысы деген. Мен көмектесіп қайтайын. Ұят болады. Асықпай шайын іштейші. Жақсы, мен кеттім. Сендер де дайын болыңдар. Қазір әкелерің сендер де шақырып. Сіз қайдан білесіз? Көкем ау. Жұман қызметте жүрген кезінде біз пәтерді жиі ауыстырадымыз. Сол жүрген жерімізде осы атаңның мәрттігінің арқасында көршілердің барлығына көмектесетін біз. Ербол, дүкінге барып шашуға мұзған бит алып кеш. Апа, бізде үйде кәмпит көп қой? Ол үйде кәмпит, жейтін кәмпит қой. Шашудың кәмпиті бөлек болады. Иә, шашуға жемейтін кәмпит шашады. Айтпақшы не? Мұзған біттің ошасы қалай болады? Ол, көрші! Ол, көрші! Кім екен? Ассалам ағалекум, көрші! Уағалекум, салам! Қоныс жайлы болсын! Рахмет! Мен мұна қарама-қарсы үйдегі көршіңізді. Атым Жұман. Арғын, өте қоныстың. Жаңа балалардан естіп сіз көшіп келіп жатыр дегенін кейді. Көмікті жейін деп келдім. О, я, мұны. Сәлематсіз ба? А, сәлемет. Алғашқы қонағымыз ер кісі болғаны жақсырым деп айтып жатады орыстарда. Я, менің әйелім Ләйлә. Аға, Жұман. Я, жақсы болды кегеніңіз. Мұнау диванды жылжыт жіберуге көмектесіз. Ой, ой. Оған мен белім жарамайды. Ауыр көтеруге болмайды. Ал бірақ көмектесуге келдім. Жақсы болды, терлетесіз. Осы баланы бір жаққа жұмсасаң, жоғалып кететін дәдеті бар екен. Соны айтам. Өзіміз үлкендер жұмсағанда, аяғымыз жерге тимейтін. Сонша ұзақ қайда жоғалып кеттің? Ой, сатушысы қазақ дүкенінде деп қалдым. Ерболды оқытып алу керек негізінде. Жақсы бір емші болса, оқытсақ оқытып алайық, иә. Кетіріс. Аружан Құлмаш, орыс тілінің курстарын оқыту керек. Тұрстап түсіндемейсің ба? Жүріңдер, ана үйге барайық. Әкең мазастанып, қазір бізді шақыруға бола қайтып келер. Мәу, көмектескен қалай болады екен? Бәріміз шығырып бір үйге барсақ, ұят болатын шығар. Тіпті танымаймыз ғой кісілерді. Мен одан да үйде қала берейін. Ерге аға көмектесуім керек, шаруа көп бүгін. Көшіп қону деген біз үшін үйреншікті жағдай. Бұлай негізі ауданымыз тыныш. Жақсы, қылмыс жоқ. Шүкір. Ауданның тыныш болғаны бізге де жақсы. Мынау енді. Шәркен, жастық шақ, ә? Иә. Шашу! Қолыш шайлы болсын. Ой, рахмет. Құтты болсын. Бұл бәйбішем мен. Ата Әмина. Мәрекелді, я. Менің атым Арғын. Менің бәйбішем Ләйлә. Ал енді үйдегі қолымдағы келінім Аружан. Алыстағы ағайыннан жақындағы көршің атық деп, сіздерге көмекке келдік.
Ой, рахмет. Өте дұрыс. Қан жетқа менен көшіп қону көпшілікпен бітетін шаруа ғой. Екеуміздің ойнап отырғанымыз әкем көрсе, әскери тәртіп бойынша жазаға тартады. Ол қалай? Сен не әскерде болмадың? Жоқ, сіз ше? Мен туғалы әскерденмін. Әскери өмірдің бар қиыншылығын көрдім. Жүр онда, көршілерге көмектесейік. Сіз бара беріңіз, мен карьераны аяқтатсай. Пысығай, жарайды, мен кетем. Ергаға, тоқтай тұрыңыз. Кедей болсаң көшіп көр деген осы. Жинап болмайсың. Айтпа. Оның үстіне үлкен үйдің шаруасы бітпейді ғой. Соны айтам. Талай рет айттым, шағында ұялайық. Ертең шаруасы бітпейді. Оның үстінде үйді жинау үшін екі күн кетеді деп. Атайын неге айттың ба? Иә. Күйеуім арқылы айттым ғой енді. Ха, сосын? Сосын? Міне? Үлкен үйдің аты үлкен үй ғой шіркін. Иә. Ұядай үйді жинай бересің, жинай бересің. Ал мынау үлкен үйде заттарың шашылмай орын-орында тұрады. Иә. Құмырсқаның үйлеуінде қорапта тұрмаймын. Үлкен үйде тұрам деп бірден айттым. Сонда күні кетті ме? Көнбегенде. Көнбейтін күйеу болмайды. Көндіре алмайтын әйел болады. Ана перден ашып қойсаңшы, үйге күн сәулесі түсіп тұрсын. Жоқ, болмайды. Феншу бойынша перде осылай жабық тұру керек. Мысалы, Японияда күн ауғанша осылай перде жабық тұрады. Бұның бәрін сол жерге барғанда үйреніп алдым. Келгендеріңе көп рахмет, Ерік. Жалпы көршілердің құрдас болған жақсы ғой. Иә. Мына шкафтың құру инструкциясы бар ма? Жоқ, не болды? Алдында дәл осыны шкаф құрастырғанбыз ғой, сонда есік ашылмай қалды. Енді бұл жаңа шкафтар ғой. Ондай-ондай болып тұрады. Жалпы өзің немен айналысасың? Мен банкте жұмыс істеймін, өзінше. Біреуге жалдамалы болып істейтін заман емес қой қазір. Біздікі сол жеке кәсіп. Дұрыс. Атверткен бересеш. Ергаға, сізді бола ма? Жоқ. Ергаға ма, шығып кету керек. Жаңағаны көп баласым хабарласты, куратор істеп жатыр екен. Ербол, бағана үйден шығып келетін кезде телефонды маған берген білесің ба? Келесіде өтірік айтқанда ойланып айт. Ал егер де групп баласының алқанға хабарласатын өнері болса, бара бер. Жоқ, шаршап кеттім заттасып. Бара берейін. Шаршасам мына шкафты құрастыр, мен барып заттасам. Менің бөлмем жиһаздары толық әкелінді ме? Әкелінген болса бөлмем жинастырай бер. Жоқ, әкелінген жоқ әлі. Бір 4-5 7-8 бір газель зат бар әлі сенің бөлмеңе келмеген. Мен қазір бәрін өзім кіргізем, сосын бірге жинаймыз. Жарайды енді. Иә, сүйтші. Ерғаға, не істейсіз? Мен өзім бәрін тасимын. Бастадым, аяқтап тастаймын. Сіз шкафты өзіңіз. Кеттім, есікті салып. Иә, әдемі болды. Мына бөлмеге жиһаздарды Германиядан алдырттық. Немістер біледі ғой, адамдарға не керек екендігін. Үйде өздеріңізден басқа Қазақстанда жасалған ештеңе жоқ сірә. Абайлап отырыңыз. Бұл қолтырауының терісінен жасалынған дүние. Не дегеніңіз, шеміз қолтырауы? Ана комод дұрыс тұрған жоқ қой. Ыңғайсыз тұр ғой. Неге? Дұрыс тұр. Мен Италияға барғанда көргенмін. Италияда жиһаздарды қоюдың өзіндік заңдылықтары бар.
Сіз шетелден көргендеріңіздің бәрін үйде істей береді екенсіз. Шетелдеміз Қазақстанда тұрған жоқпыз ба? Кен. О? Енді дұрыс болды. Е, әдемі отырды. Енді сол жағын бекіте сал. Уф! Ерік, осы банк қызметкер ретінде айта қойшы маған, мына ақшаны негізі қандай валютада ұстаған дұрыс? Немесе қандай банкта пайызы қанша депозитте ұстаған дұрыс? Негізі ақшаны үйде әйелің не анаң ұстаған дұрыс? Не, осы жерің дұрыс, иә. Айтпақшана, орыс олигархының есепшотын тұтқындағандар қанша шығыпты естімедің ба? Мен ол санды өмірімде бірінші рет естідім. Өте көп қой, бірақ жаттап үлгермедім. Айтамда, солар қайдан табады сондай ақшаны? Бірақ несие алмайтыны анық. Менің ойымша несие алмайтын қазақ жоқ. Енді той бітпегенше несие алу да ешқашан бітпейді ғой. Енді той қалай бітеді ол, бітпейтін дүние. Демек, несие алуды да ешкім тоқтатпайды. Әй, осы жерің дұрыс. Ех, әжер дайын болды. Да, әне жүге көтеріп қоя салайық. Алло? Е? Ой, қолын тимей жатыр. Мен мұнда жаңа көрші көшіп келген. Соған көмектесіп жатырмын. Заттар тасып, жиһаздарды көтеріп дегендей. Хабарласармын. Жақсы. Сонымен сіз әскерде қызмет еттім дегіңіз, е? Иә. Жауын сіз түсінбейсіз. Ал мен өмірімді ғылымға арнадым. Профессормын, ғылым докторымын, ғылыми жобалар, лекциялар, ғылыми зерттеулер. Түсінесіз қой. Былай ректорыңызшы. Әскерде болдыңыз ба? Әскер? Қайда әскер? Мен сізге айттым ғой, мен өмірімді ғылымға арнаған. Сонда, өміріңіздің екі жылын отан алдындағы борышты өтеуге арнамадыңыз ба? Жоқ, арнамадым. Маған көмектесіп жіберіңізші, бұлар мына жаққа. Жоқ. Жоқ. Негізі мен ойлайым, бұл екі жыл әскерге бару, бұл бұсқа уақыт өткізу. Бұсқа. Мысалы, бір жылдың ішінде ғылымға қаншама үлес қосуға болатын еді. Түсіндірсіз ғой, иә. Бізде былай жасау керек. Былай рет қойыңызшы мынаны. Аха. Европа елдері дегендей. Иә. Жоқ, бері таман, тағы да бері таман. Аха. Иә. Әскерге өз еркімен контракт бойынша бару керек. Тағы да сәл-сәл-сәл. Сонда сен. А, бұл. Менің өмірімді бос өтті деп ойлайсың ба? Неге, мен өйтіп ойламайым. Иә, кешіріңіз. Өйтіп ойламайым. Иә, мен жай, бұлайрек, жай өз білгенімді айтып тұрмын. Сәл итер жүріңізші. Тағды. Сендер де мұна үйлеріңе көшіп келген кезде біраз қоныстанған шарсыңдар? Жоқ, біз тез қоныстанып алдық. Себебі ол кезде абысындарым бірге тұрғанбыз бен. Қазір олар қайда? Бірі шетелге жұмысқа кетті, екіншісі бөлек шығып кетті, қазір бөлек тұрып жатыр. Адамдар ақша жинап, бар тапқанымен шетелге демалуға барып жүрсе, сенің қайнағаң мен абысының екеуі басқа елде жұмыс жасап, елге демалуға келеді екен ғой. Ал біз жылына кем дегенде 2-3 рет шетелге шығып тұрамыз. Ай! Не болды? Бір жерімді ауыртып алдың ба? Жоқ. Тырнағым сындырып алдым. Міне. Не соншама шошыттың? Айқайладың ғой қатты. Қалай айқайламайым? Кеше ғана істеткен тырнағым. Оның үстіне қымбатқа жасатып едім. Енді ондай болып тұрады келін болғаннан кейін. Мен ойымша тырнақтың түк қажеті жоқ секілді. Себебі үйдегі шаруаларға да өз кедергісін келтіреді ғой. Ой, қойшы сенде. Мен қазір келем. Thank you.
осы жерге қоя берейін ба? Иә, иә, қоя бер. Кітаптарыңа қарап, қайда оқитының біліп қойған сияқтын. Темір жолда оқисың ба? Жоқ, бетте оқимын. Бетте? Мен де бетте оқимын. Есімің кім? Маржан. Мен Ерболмын. Қаштым. Мен де. Екеуміз бір жерде оқитынымыз қандай күшті. Енді сабаққа бірге барып келетін боламыз. Сен қандай автобуспен барасың? Мына жерден бір көше ары жүрсең, бос орындар көп автобус бар. Мен универге өзімнің көлігіммен барам. Мә, күшті ғой. Онда сен мені алып кетіп жүрсеңші, автобусқа беретін ақшамды одан да саған берейін. Күніне 300 теңге, 10 күнде 3000 теңге, айына 9000 теңге беріп отыратын боламын. Мен күніге бензинге 5000 теңге құртам. 5000 теңге. Онда былай істейік, сен маған айына 5000 теңге бер, ал мен сені автобуспен алып қайтып жүрем. Мен онда астындағы заттарды алып келейін. Жарайды. Сенің ойыңша, еліміздің шекараларын, өзен, көлдерін, теңіздерін кім күзетті? Енді ол. Құдайға шүкір, еліміз тыныш. Кесіңіз. Техниканың дамыған заманы. Иә, сол адам күзетудің басқа бір техника ойлап тауып болады ғой. Елімізде неше түрлі профессорлар бар. Мысалы, мен. Иә, 100 адам шекараны күзеткенше, одан да бір техника ойлап тауға болады ғой. Кешіріңіз. Әй, сен менің ашуыма тиме. Әрбірдің кейін, сендердің мына жүрістерің бос жүріс. Ақ халатты киіп алып, лабораториядан шықпайсың да. Комбадан ауыз жат көтермейсің деп. Мына сенің тыныш ұйықтауың әрбірдің кейін. Мына біздің арқамыз. Біле білсеңіз, менің тыныш ұйықтауым, ол менің уақытлы ұйықтап, режиммен тамақтануымның арқасы. Әскердің бұған ешқандайды қатысы жоқ. Қайта егерді мен әскерге барғанда, мүмкін бір жеріме зақым тиетін еді. Сол қазір шығып, түнімен қақсап, ауырып, сол кезде менің ұйқым тыныш болмайтын еді. Түсінікті ба? Әй, сен қанша жерден профессор болсаң да, өмірді түсінбейді екенсің. Амина ханым, менің шетелден әкелген заттарыма таңғалмаңыз. Жоқ, таңғалып отырған жоқ бұны. Мынау көне альбом. Бұны да шетелден алдыңдар ма? Жоқ, ауылда тұрған кезде қаладан сатып алғанбыз. Мынау менің үлкен ағамның баласы. Хорватияда тұрады, қатты көтеріліп кетті. Ал мынау арғынның інісі. Англияда тұрады. Жағдайлары онша емес. Менің де ортаншылым шетелде жұмыс істейді. Таджикстанда ма? Жоға, кәдімгідей шетелде. Құрылыста істейтін шығар. Қой, мен үйге кетейін, шаруам көп. Отырмадық па? Шай ішпедік пе? Менің Үндістаннан әкелген гранулированный шайым бар. Жоқ, мен қазақша шай ішкім келеді. Балаға әскердегідей қатаң тәртіп керек. Әсіресе, ер балаға. Білім болмаса, ондай тәртіптен нәтиже болмайды. Мың жерден қатал болсаң да. Иә, қатал тәртіппен бала тәртіпті болар. Иә, бірақ білімсіз болар. Тәртіпсіз ел болмайды. Тәртіпке бағынған құл болмайды дейді. Ал сіздің балаңыз әскерде болды ма? Әмина, жүріп кеттік. Көршілер Константин болған сияқты. Иә, біз болдық. Кет. Сен не, Реалдың фанатысың ма? Әрине. Бұлар деген Чемпиондар Лигасын ең көп ұтып алған құрамалардың бірі. Оның үстіне бұлар деген футболдың аңызы ғой. Бұларға қалай жанкүйер болмайсың? Базар жоқ, базар жоқ. Терлеп кеттім. Мәссаған! Сен не, Барселонаның жанкүйерісің ба не? Әрине, бұл Барса ғой. Түсінікті. Демек сен мына Реал Мадридтің жалауын көріп терлеп кеткен сияқтысың ғой.
Ана матчта ше, Камп Ноуда біз сендерді қалай жыртып алдық, ә? Жыртылғандым жоқ. Көресің, келесі ойында Барса жыртады. Ондай матч тек қана біреудің түсінде болмаса, тек қана PlayStation-да болады. Оны да көреміз. Ал ана матчта ше, біздің шабылшы жарақат алып қалған кезге, сендерге қандай-қандай голдар салдық, ә? Ондайды гол демейді оны. Дұрыс айтасың, ондайды шедевр. Мүмкін маған көмектесерсің? Қалай болған мен сенің үйің ғой бұл? Үй менікі емес, Аташканікі. Аружан, мүмкін мен саған 10,000 теңге берем, үйді өзің жинап баяқтай саларсың? Бұл я деген бе, әлде аз деген бе? Аружан? Европадан алдым деп қояды ғой. Біздің базарда сондай қытайский гарнитурлар толып тұр. Ес дұрыс адам, әскерде қызмет етеді ме деп қой. Керісінше, есі дұрыс еместерді алмайды. Содан соң осы сияқты профессорлар пайда болады. Қолтырауының дерісі деп қояды ғой. Отырғанда бірден сездім қолтырауының терісі емес екен. Реал фанымын дейді. Сендерге қалай гол салдық дейді. Сол голды өз салғандай. Не дедің? Не болды? Айыш нәрсе. Ер болғайда? Білмеймін. Сен кітап оқығанды ұнататын сияқтысың? Иә. Мен де. Саған қандай жанрдағы кітаптар ұнайды? Маған ба, маған күшті жанрдағы кітаптар ұнайды. Саған ше? Мен жақында «Только твоя», «33 несчастье», «Ноль», «Зачем я ему» деген кітаптар оқығамын. Мен де осы кітап жақында бітірдім ғой. Қайсысы төртеуі төрт түрлі ғой? Е, жаным. Бірінші айтқан кітапты. Только твоя ма? Я. Сол күшті кітап. Қай жүрінеді? Мен енді бастадым. Онда қай жүріне келдің? Бірінші айтқа. Маған оқитын кітап бересің ба? Менде кітап таусылып қалды. Айы, таңдап ал. Сенде көп сияқты ол. Дикая роза. Сәттілік. Мен «Рассказ Лолиты» деген кітап таппай жүрім. Сенде жоқ па? «Рассказ Лолиты»? Иә. Менде бар. Мен ертең мынаны саған қайтып әкелерде соны алып келейін. Жарайды. Рахмет. Рахмет. Көрші екен деп. Барып көмектесіп жүрсек, ана профессордың айтып отырған анау. Мен оны оқыған, тоқыған адам деп. Өз үйімде соны жұмыс істемеппін. Соның үйіндегідей. Қатты шаршадым. Алыстағы туыстан, жақындағы көршің артық деген мақалдың көк тиынды құны да қалмады ғой. Алыстағы туыс демекші біздің туысымыз қайда жүр екен? Әй, қайда жүрсің? Жаңағы көрші ақысы, тәңір ақысы деген сөз қатты өтіп кетті маған. Соңына дейін көмектесіп келе жатырмын. Оның үстіне мына көршілер керемет кісілер екен, ә? Өзіміз сияқты, артық еш нәрсесі жоқ, қарапайым. Мүмкін сонда барып қонарсың. Негізі қонып қайтуыма болады. Тек түс шығатын шоткамды алайын мен. Отыр, шайыңыз. Ол кісілер әлі толық орналасып болмапты. Ертең барат шығармыз, ә? Жақсылық қылсаң бүтін қыл деген. Шайыңды ішіп алды жат. Ертең сабақ. Приходит к нам у двери уходит уходить
нас уходит двери, нас кечи. Жарай, мен бар. Весело. Жылы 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 берді.